Сабағымызды бастай берейік. Нарадан сделкаға кірмедіңіздер ма кеше байға қарай? Осы жерден ұрып жоғары кетеді деп едік қой, естеріңізде ма? Мынау брейкаут жасап кетті. Обратно кеп, осы жер тест жасап, қайтып өседі. Реакция алады деген. Мына ұшынан есептемей-ақ қойын. Мына жерден. $40. 4 сағаттықта. 15 минуттан ТВХ іздеп, байға кіру керек едік. Я демомен кірдім дейді, молодец. Осындай бір ТВХ тауып алсаңыздар, бір күнге бір-ақ рет ашып жапқанға жетеді. Бір рет керек сумманы тауып алдыңыз ба, дәл қанағат ұстау керексіздер да. Зоналарды біліп алсаңыздар, главный сол ғой бұл жерде. Ликвидті өтеміз ғой бүгін. Бүгінгі тема ликвид. Жалпы ликвидность деп айтып жатады ғой. Бұл трейдингте, яғни рыноктың сатып алушылар мен сатушылардың жиналған жері. Егер де бұның қарапайым, простой тілмен айтатын болсақ, көп адамдардың стоп-лосс қойған жеріне келеді ғой. Осы жерлерде стоп-лосстар бар. Мына жерлерде. Мысалы, бірінші мына жерде бізде стоп-лосс болған. Мынауның ұшында, ол ұшында, мындай зона қылып алмайсыңдар да. Біз зона қылып аламыз ғой. Стоп-лосс ол мынандай бір ұшында болады. Е? И мына жерде соған жетпей кетті. Ол обязательно келеді да оған. Мысалы, жерде брейкаут болып жасап өсіп кетті. Уровеньді бізде құлайтын кезде тест жасап, бұзып. Бұл жерден не істеді? Подтверждение алып, барып құлады. Өскен кезде брейкаут жасап кетті. А бұл не нормальный өсімді? Ол обратно кеп осын ұрып кету керек. Адамдар сенбейді. Көбісі бұл мына жерде жүреді ғой, рынок өсіп кеткен. Мына жерге шын кетіп қалды ғой. $90-100 қайтып құламайтын шығар деп ше. Ол мына жерде стоп-лоссты алып қойды, төбе уж қызық емес та оған. Біз асталық қалып кеткен стоп-лосстар бар. То есть ликвидтер бар. Сол ликвидтерді алуға ол келеді. Хоть тейтай фительмен тиіп кетсе де болды ол. Келді есебі келді. Ұрды есебі ұрды. Ликвид деген сол. Ұшынан ұстап алу деп айтып жатамыз ғой. Осы жердегі қозғалыстарды келіп алып, кейін өз бақытына қарай жүреді рынок. Өшіреміз бұл арада енді. 1 сағат өтейік.
мысалы мынау жақын қозғалыс бізде. Жақын аралықтағы қозғалыс. Бір сағатта мынау қайтсайық. Мына минимумды кеп жаңарттық. Новый ликвидность создаваться етілді мынарыда. Мынаны шешті. Дәл жоғары кетті да, мына жерден қалдырып кетті. Бұл сіздерде плюс rejection блок деген бар. Біз бір сағатпен анализ көрсек, тывығымыз 5 минут. Бір сағатта бұл как ордер блоктың қызметі сияқты rejection блок болып тұр екен. Мұнан қызылдың фителі сіздерде как қорған. Келіп, не істеп атыр? Бұзып кету керек. Бұзбай өсу керек ол төбеге қарай. Осы жерден қайту керек. Мына rejection тағы. Төбеге келсе. Плюс и бұл ордер блокта болып тұр. Плюс rejection да болып тұр. Двойной мына жерде. Мысалы, мына жерде тек rejection ғой, ордерге жатпайды. Ал мына жер плюс и ордер блокта болып саналады, и ордер блокқа да жатады. Бұл жерде бізде двойной, екеу. Бұл сәл мықтырақ уже. Міне. Қорған. Осыға келсе рынок құлау керек. Мына жерде импульсный қозғалыс болған бізде. Бұл жерін білмеймін, жаңалық байланысты ма, или просто так болғана. Осыдан кейінгі құлағандарды 5 минутпен көріп шығамыз. 1 сағаттықпен көрдік, 5 минутпен ТВХ көріп шығамыз. Мынау бағанағы 1 сағаттағы импульстық құлау. Бұл жерде полный аккумуляциямен кепті ғой. Қызыл, қызыл, қызыл. Мына арада кішкене мынаны жаралмай кішкене қайтып, но обратно жарған екен. Ой, заряд не высохнул. Кайсыр. Істеді. Мына жерде rejection'ды толық денесімен бұзған, мынау автоматтым жойылады, ордер блок сияқты. Бізде брекер блок бар дедік қой еще. Брекер блок былай да. Мынаны денемен бұзды, подтверждение берді. Мынау автомат жойылады, Обратно келіп, осы жерден тест алып, осыны төбеге қарай бұзып, осыдан тағы да поддержка алатын болса, мынау сіздерде брекер блок. Егер бұл жерде имбаланстың тілімен айтатын болсақ, I very gap деп айтады бұны. То есть, тура брекер блоктың қызметі. Мына жақтан да, екі жақтан да қызмет атқарып жатыр. Бірақ сіздер оны шатасасыздар. Шатасуларыңыз мүмкін. Мынаны бұзды ма, болды, удалить етіп тастайсыздар. Миларыңыз брекер блок деп ашытпай қойыңыздар. Просто сондай бар анализ. Атын брекер блок сондай деп айтайды. Бірақ бізге ол керек емес.
Біз басқа анализге қараймыз. Біз нон-фитиліне қараймыз. Мына минимум. Мынау режекшнді жарды. Все, режекшн жарылды, ол жоқ уже. Көрдіңіздер, ол уже жоқ. Минимум бар бізде тек. Осы минимумнан тест болды, минимумды жарды. Дальше қозғалыс жоғары қарай кетті. Новый минимум создавать етті. Мына жерде консолидация болған әптен. Мына енді 1 сағаттықпен көріп тұрмыз ғой. Мына жерде ТВХ байға магнит өшіріп тастаймыз, әйтсе. Созылуды қиындатып жібереді. Міне. Минимум создавать етті, кетті дальше. Енді қараңыздар да. Мынау бітіп, өсіп келді ғой. Мына жерден бір тоқтады, я. Мына жер сіздерге важный. Бекерден бекер тоқтаған жоқ. Бұл жерде тоқтатқызып қойды қозғалысты. Ол именно мына жерде де не істеген? Тоқтаған. Значит, сіз сразу миларыңыз автоматтан қосыла берсін. Мына араны сіз баласыздар. Болашаққа керек. Дальше өсіп келді ма тік тоқтап құлады. Яғни бұның бәрін IDM дейді. Өсіп кеп тоқтап дейм алған жерлер. Осы жерді сіз баламыз. Мына бекерден бекер қайтқан жоқ бұл жерден. Значит, бұл жерде мықты игрок бар. Либо жартысын сатып, жартысын қалдырды, либо осы жерден ол өз қозғалысын тоқтатты. Мынау байзона келесі келгенде. Уже жақындап қалыпты. Келесі келгенде бұл сізде байзона. Так. Плюс мынау минимумда рөл ойнайды сіз үшін. Қазір сіз балайды жақсылап. 1 сағаттағы мини ликвидтер, бұның бәрі сол кішігірім жиналған стоп-лостар ғой. Не істеді бұл? Қараңыздар да. Мынаяқтан адамдар байға кіріп үлгермей қалса, ол мынаяқта өсіп келді, артқа қарай артқа қайтарды. Әрқайсысы 1 сағаттан артқа қайтты да. Мына жерде не істеді? Новый игроктар кіріп алды байға. Кіріп алды, дальше өсті кетті. Олар не істейді? Обязательно стоп-лостарын осы жерге қойып қояды. Осыған қойып қояды стоп-лостарын. Дальше осыны кеп обязательно ликвидін алады. Мына қозғалыста бізге керек. Мына жері басы. Себебі рынок осы жерден қайтты. Қайтып өскен кезде мына жерден тест жасалынады. Тест жасалынды. Әптен. Міне. Обратно келгенде осы жерден тест алынды. 1. Тест алынды. Мына жерден шортқа кіргеннің бәрін шығарып жіберді. Болды. Тағы да поддержка алып, байға кіріп алды. Дополнительный плюс. Мына жерде сіздерде байға кіріп алды. Тренд бай болып жатыр ғой, мысалы ше, импульсіне өсіп кетті ғой 1 сағаттықта. Неге өсіп кетті? Импульстен мынаның бәрін шешіп алды ғой. Ош қызық емес, астында не жоқ? Қозғалыс дым қызық жоқ. Айдалада. Не істейді ол? Конечно, төбедегі ликвид мынаның бәрін жемейміз ба? Мынаның бәрі бекерден бекер тұрған жоқ қой. Алатта резко фук-фук өсір жібереді. Ақшалар жейіп атыр. Мынаның ізін жеді. Оны келді шығарып жіберді. Әлден аз минуспен кетті. Мысалы, мына жерде әлі отқандар бар. Ой, өсіп кетті, ой, қайтып келмейді деп. Адамның бәрі біз сияқты дейтрейдер емес. Біреулер бар, не істейді? Бір сделкаға кірді ма, отырады 3 айлап, 2 айлап деген сияқты, жылдап. Бәрі біз сияқты күніге кіріп, күніге шықпайды. Оның плюсы да бар, минусы да бар. Мысалы, мына жерге келді, қаншама табыс алды. Бұл жерде умный покупательдер жарты бағасын сатып жіберді, или 70-80% жабыпты осы жерде сделкаларының. Себебі бағанақ 4 сағаттықта мынаның бәрінің ликвиді алынды ғой, көрдіңіздер ғой, равный максимумдар, бәрі алынды. Осы жерден сатты да сейл ашып жіберетіндер бар. Сатып жіберетіндер бар, сделкаларын удачный.
мына ликвидке келді 1 сағаттықта. Мысалы 4 сағаттықта ликвид пен ликвидке барудың арасы алыс болуы мүмкін. Сондықтан 1 сағаттықтан жасасаңыздар болады. Мен бәрігі бірінші келетін сіздің остановкаңыз, поддержкаңыз. Мынау бүйтіп келді, бұзды. Қараңыздар, сөз түсініп жатсыздар ма, қалай бұзған? Мынаны бұзды ма денемен, обратно келіп мына жерден поддержка алып кетсе, нормально өседі. Поддержка алып кетті, нормально өсті. Мына жерді бұзды, обратно ретест дейді бұны. Нормально уровень ретестін алып құлады ма, ол нормально құлайды деген сөз. Түсіндіңіздер ма, бір уровеньді. Мынау аймандай құлағанымен мына жерден ретест алу үшін өсе салды ғой, көрдіңіздер ма? Первый отказ, второй отказ у нас. Уже второй час мына жерде 2 сағат болды. Отказ алды, енді қайтып обратно келу керек қаяға? Мына жерге. Бірақ бұдан бұрын уже мына жер бар сіздерде. Көріп жатсыздар ма? Остановкаларыңыз ғой сіздердің. Осы остановкалардың арасында жүру керексіз ғой. Надан отказ алдыңыз ба? Отказ алып атқан көрдіңіз ба? 5 минутқа кіресіз да, все, цик-цик сделка шас. Сіз 5 минутпен тренд линия сыздым, мынаны астын жарды деген нәрсе не играет қой? Үлкен таймфреймдер сөйлеп тұрғанда қызық емес ол. 5 минутыңыз лонгты көрсетіп 1 сағат пен 4 сағат құлайды дей ма? Айналдырып кеп қалай рынктің ақып кеткенін байқамай қаласыздар. Көріңізді, анализді, всенан бәрі әдем ТВХ. Бір күнде неше рет кіріп шығасыз 1 сағаттан. 30 минутқа кіріңіз, мейлі. Мынаның бәрін өшірші, Динара, мейді ашытпай деңіз. 30 минуттан да табуға болады дәл солай. Бәрлігінің уровені ұқсайды бір жерлерге, бәрінікі. Мына ара 30 минутта. Интересный зона сразу көрініп тұрады, интересный зона деген өзі. О, зона интерес деген өзі. Сразу көрініп тұрады бұндай зоналар. Hello. Мынау жер интересный. Міне. Он 15 минутпен анализ жасайтын болсаңыздар, кеше или бүгін қашан түнгі 12-лерде мына трендті жіберді ау деймін бізде. Так, чат. Почти бірге қарай, 12:30. Ернат мырза. Жіберіпті. Нисходящий тренд. Дұрыс сызған. 15 минутпен сызды ма, 1 минут, 3 минутпен ТВХ іздеп кіресіздер. Бұл үлкен таймфреймдерде де шорт болып тұр. Бұл кіші таймфреймде. Бұны жарған. Бұл сделкасын. Бұл тренді. Уже жарылған. Фибоначчи. Так. Голден басына келіпті. Әлі голден зонасына кірмеген екен. Егер голден зонасына келетін болса, ол мына ликвидтен қайтуы мүмкін. Мына осы жерден осыны алып барып қайтуы мүмкін. Или болмаса, бана 1 сағаттық осы Фибоначчи тұра берсін. 1 сағаттықтардан қарайсыз. Мына ара ғой. Қайтара алатын зона. Міне, дополнительно қайтарылатын зона. Нөлікке дейін қайтарылатын зона. Сіз 0.7-ден біреу ашуға болады. 15 минутта бұл енді
үлкен қатты қозғалыс болмасы керек. Бір мен стоптың арасын бірінші өлшеп аламыз. $35 қозғалыс. Неше штук аша аламын? Менде қанша доллар бар? Менде $100 бар ма? Значит, мен екеу-үшеуден артық аша алмаймын. $100-ға екеу-үшеуден артық аша алмайсың. Мына жерде біреу ашсам, есептеп аласы алдын ала. Ол мына стопқа келсе қанша доллар болады? Лимит қойып қоясыздар ғой. Так, 27%-іңіз уже ақшаңыздың жоқ болады стопқа келсе. Мен мына келсе тағы дополнительно қосам дейсіз. Доливка істеу керексіздер ғой, дұрыс па? Келді. Мынау ұшынан, екеуін ашылған жабылған жерінен келсе тағы біреу қосылады. Сонда реакция беріп төбеге барғанда мынауыңыз плюсқа шығып кетеді. Есептейсіз. Самый крайный мына жерге қоясыз. Мына ұшының астынан. Себебі егер фитильге келетін болса, ол фитильден асады обязательно. Соны аст жағына қоясыз үшіншісін. Сөйтіп күтесіз. Бұл почти ва-банк деген сөз ғой. Сіз 3 штук ба, сіз депозитіңіздің почти 0,5%-мен рискпен кірейін деп атсыз. Неға құласа, сіз 0 стопқа кетіп қаса, депозитіңіздің 50%-ін жоғалта аласыз. Фибоначчи осындай. Осылай есептейсіздер. Егер де бұл удачный, мына жерден кетіп қалды өсіп, сіз обязательно без убыток қоясыз. Сіз кірдіңіз мына жерден. Мына жерден кірдіңіз. $16 өсіп берді. Кірген жерден. Сіздің тейкіңіз $30 еді тоже. Бірге бір ғой. $30 еді. $16 өсіп берді. Сіз не істейсіз, конечно, $3 кейін стоп-лосс қоясыздар. Ол обязательно. $3 қозғалыстан асып берді ма, жоғары қарай, $5-6 шейін өсті ма, сіздер обязательно стоп-лосс, яғни без убыток деп айтамыз оны. Без убыток қойып қою керек сіздер. Артқа қарай қайтып келсе де, сіздер плюс $3 мен шығып кетесіздер. Сонда сіздер ұтылмайсыздар. Қой, кішкентай болса да плюспен шығып кетесіздер. Ол обратно қайтып келатыр ғой мына қазір. Ол обратно келгенде, мысалы, сізде уже бұл жерде минуста болмайды, кішкентай ғана плюс болады. Болды, мынау мысалы сізді шығарды, плюс $3 мен шығып кеттіңіз. Енді сіз дәл бұл жерден кірмейсіз ғой, екінші рет дұрыс па, двойной. Сіз бірінші рет келгенде кірдіңіз, екінші рет уже бұл жерден кірмейсіз. Сіз уже мына екі жерден кіресіз. Мынауыңыз сіздің плюс 3-пен шығып кетті. Өйткені мынаның ликвиді қызық болып тұрған жоқ қойған, мына жер қызық болып тұр. Сонда екеуін ашасызда, осымен кіріп аласыз. Егер де сіз мынаны жаппайтын болсаңыз, стоп-лосс қоймай, $16 плюсті да алған жоқсыз. Кеп минус кірейін деп атсыз. Уже минустасыз қазірде. Егер жаппаған болсаңыз, без убыток қоймаған болсаңыз, сіз қайттан 50% рисктасыз. Егер мынау плюспен жабылып кетсе, екеуі ғана қалса, сізде 30% риск. Осылай бір сделканы есептеп аласыздар. Бұл сделкаға мен кірсем, қандай выгода болады маған? Мен қанша табалам, қанша жоғалталам деп есептейсіздер. 15 минутпен көріп тұрмыз, я? 1 минут, 3 минутпен қараймыз. Сіздің фибоначчиңіз тұр. 1 минут қорқыта береді. Методы әсіресе қатты ойнап тұрады, я? Импульспен келатыр. Значит, голден зонаға кіре алады деген сөз. Енді сіз удачный жауып алсаңыз, плюспен, сіз голденнің мына басынан ашсаңыз болады. Сделканы біреуін. Мына ортасынан емес, басынан біреу ашып қойсаңыз болады. Нақты өткен сделка жоқ қой сізде. Мына жерден ашып қойсаңыз болады. 15 минутқа қоя салайық. Бұлар қазір майдаланып тұр.
15 минуттың бітуіне әлі 10 минут бар екен. Осылай бір анализге кіресіз, қарайсыз, жасайсыздар ғой. Так, дауыстарыңыз шығарам. Сұрақ болса, сұрақ қойып алыңыздар. Қандай сұрақ бар кімде осы жерде? Бар ма сұрақ? Мынау түсінікті болды ма сабақ? Қалай бір сағаттықта жер тапқандарымыз, қалай ликвид тапқандарымыз. Ол әшейін простой ликвид. Бандық манипуляциясы бар, оны кейін сабақта көрсетемін. Сіздер бірінші осы простой нәрселерді білу керексіздер. Простой нәрселерді үйреніп алу керексіздер. Одан кейін жайлап күрделене береді. Сіздерде бір ай, яғни 20 рабочий күн сабақ бар. Құдай қаласа. Бәрін мен бүгін ертең басында тоқыратып айтып тастасам, сіздердің миларыңыз қорытпай қалады. Сондықтан күніге жай-жайдан, аз-аздан не істейміз? Новый бір білімнен үйренеміз. Мен шығарым бірден түсініп кетпесек те. Көру арқылы қайта тыңдау керек, қайталап. Естіліп жатыр ма дауыс? Я, енді шықты. Қайталап көреміз ғой, сосын сұрақ сосын туындайды шығар. Бірақ қайталап көріңіздер. Қайталап көргеннен кейін обязательно өздеріңіз жасаңыздар солай. Тауып көріңіздер. Уровень тауып көріңіздер. Астынан, үстінен. Мен кеше Фибоначчиді дұрыс сыза алмадым. Өзім бірсе жоғарыдан төменсем, бірсе төмен барсам. Ертең арнайы бір сабақ бөлейік Фибоначчиға. Фибоначчиді қай жағдайда, қандай жағдайда тарту керек, оның да түрлері бар. Мынаның ликвидін қазір алу керек. Мына жер интересный бізде бірінші. Мынары интересный зона. Осы ликвид пока временно қызық болып тұр бұларға. Қызыл. Осы ликвидті қазір алу керек. Магнитпен сызып көрейінші қазір. Ликвидті алды. Кішкене асу керек негізі қазір. Фитилмен тиді да, негізі алған кезде байқасаңыздар. Кішкене бесін бітіп асу керек. Бұл 15 минутта тұр. Бітуіне әлі 7 минут бар.
Мысалы мынау 5 минут бітпейінше сіздер 15 минуттың қай жерден жабылатынын білмейсіздер. Ол 15 минут, әлі 5 минуттың ішінде ол мына төбеден жабылып қала ма, астынан жабылып қала ма, жабылмайынша біз оны біле алмаймыз. Дәл солай әр таймфреймдің закреплениясын күтесіздер. Бізде мына зона линиямызға кірді, бағанағы сызған бай зона дегеніміз. Зона линиядан поддержка алып жатыр. 1 сағаттықта көріп тұрсыздар. Бұя, ал 15 минуттықта ликвидті шешті. Мына. Реакция негізі 3 доллар, 5 доллар болады. Всегда бірінші реакция именно ликвид шешкенде бұны скальперлер жақсы пайдаланады. Ой, магнит өшіргіш. 1 минутқа керейін. Именно скальперлер кіріп алатын жағдай ғой бұл ұшынан. Так, ликвид шешілді. Реакциясы 11 доллар ал. Не дейсіздер? Жұмыс жасайды ғой. Жасап тұр. Менде уақыт болмай әтір. Зилкаға керетін осы апта бәрін бітірем. Той, пой. Ой. Үйлестіре алмай жатырмын. Тек азанда ғана, осы алтта ғана сіздерге сабақ өтуге бола бір уақыт арнадым. Сол кезде ғана бос болып жатырмын. Құдай қаласа осы алтысында бүкіл той-пой бітеді. Сөйтіп, бұл апта кішкене түсінік болып үйреніп алсақ, ендігі апта бірге сделкаға кірейік. Мен сіздерге идея тастап отырамын чатқа. Мына жерден кіреміз ба, кірмейміз ба? Мен сіздерге сигнал бермеймін. Мен бұрын сигнал бергем. Мен сигналмен кіргендеріңіз бар араларыңызда. Білесіздер, мен сигналды жауапкершілікпен берем негізі. Кірдім ба? Нандай, мына жерден көріп тұрмын, бүйтіп тұрмын депше. Просто сіздер мен мойныма отырып аласыздар. Ертең мен сигнал берсем, сіздер өздеріңіз еңбектенбейсіздер да, ізденбейсіздер да, дайын тамақ болды деп келіп аласыздар. Жоқ, мен сіздерге просто қармақ берем, өздеріңіздің балықтарыңызды өздеріңіз аулап жейсіздер. Идея тастап отырам, ендігі аптадан бастап күніне 20 мың теңге табамыз, неге отчет береміз чатқа. Бәріміз сделка істеу керекпіз. Отчет беріп, отчет тапсырып отырамыз. Мен істеп қойдым болды деп. Басқа тиіспейсіз трендке. Қазір енді мынау обратно құлай алады артқа. Қай жерден? Конечно, мына жерден. Осыны төбеге бұсса, мынау сіздердің тейктарыңыз ғой уже. Мынау голден зонаға келді ма? Мынау уже тейк. Мынау тейк. Ну, тейк. Мынадан кішкене артқа қайталады. Фуку деп. 0.7-нің өзі уже сіздерге кеш айттым ғой, қарсы уровень болып кетеді деп. 2 минут бар. Бұлай жабылса әдемі. Тағы да артқа қайтам деген сөз ғой. Равный минимум деп аталады мынау сіздерде. Равный минимум. Обратно болып кейін артқа қайтады. Мына тейкті алып, оқ кетіп, ақып кетуі де мүмкін. Қараңыздар да. Жаңа 15 минуттан құлаған кезде сіздер әлі свеча жабылмай жатып, денемен оландай дөу қызыл болып тұрды ғой. Сол кезде сіздер қорқып қаласыздар да. Сол үшін сіздер позиция ашамайсыздар. Просто лимит қойып тастасаңыздар, көріп алсыздар ғой 1 сағатта зонаның барын, 15 минутта ликвидтің барын. Осы араларға лимит қойып тастасаңыздар, просто плюсқа шығып кетуге үлкен сондай возможностьтарыңыз болады. Нараға дейін мысалы 12-13 доллар. 12 доллар. Мынауыңыз бір сделкаңыз плюс 12 доллар береді. Мына сделкаңыз 10 доллар береді. Мына сделкаңыз 2-3 доллар берді деңіз. Қайттан бір 20 доллар істеп алдыңыз. Үстіп есептеу керек та. Тупа сделканы көрдім. Жарды. Мына жерден тоқырлатып кіріп алуға болмайды. Қойд Америкаға өсіп баратса да, бұның бір определенный мақсаты бар. Сол мақсатқа келді. Келем десе ол келеді. Ол мына жерде тұрса да осы жерге келеді. Стопқа темей өсіп кетуі мүмкін.
Ол мынаны алу керек болса мақсаты мысалы. Енді бұның жабылуына 30 секунд бар. Бұл, мынау ликвидті шешті. Енді төбені шешетін жар. Бірақ мынау равный емес. Бізде равный болып есептелмейді. Сіздердің уж тейктарыңыз мынау. Не сіз 1 минутпен 3 минутпен отырасыз, сіз әлі сделкадасыз. Жақын жауып тастасаңыз болады, плюсқа шықтыңыз. Фук, жақын жауып тастадыңыз да, екеуін ұстадыңыз. Екеуін ұстап отырсыз. Қаяқта еді? Мынаны жауып тастайсыз, біреуін қалдырасыз. 7-8 доллар, екеуіме 10 доллар жауып тастадыңыз. Мынау сізде фителден ұстадыңыз, Бұны мына жерге стоп қойсаңыз болады. Мына жерге стоп қойып қойсаңыздар болады. Стоппен натайыққа шейін до конца күтсеңіздер болады. Ай, мынау еще перевернутый голова плечоға ұқсайды 1 минут. Міне. Плечо, голова и плечоға ұқсап тұр. Егер мына жерден төмен асып кетсе, ол ұқсамай қалады. Осы жам решающий. Бұл паттерн. Так, 1,5 минутта зум бітеді. Так, менше минуты қалыпты, зум қазір өшеді екен. Сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Жақсы, сау болыңыздар. Дұрыс анализ жасап үйренеміз. Рахмет, жақсы, сау болыңыз. Сексен.